Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Али Кизет. Бүгін біздер, достар, маған келген сыйлықты ашатын боламыз. Достар, сіздерге көп-көп рахмет. Давайте, достар, сімен лайк басып аламыз. Не екен сосын айтатын боламыз. Достар, давай. Лайк басып алыңыздар, сімен лайк көрмей жатып. Давай, бас, братан. Бауырым, інім, бас. Ой, красавчик. Достар, бүгін біздерге тиіп-тегін сыйлық берді, достар. Тиіп-тегін сыйлық, яғни, деген, достар, кім десеш, кім бұл? Яғни, Қазақстандағы ең танымал, достар, ең қазақстандық ютуберлер, қазақстандық геймерлер, қазақстандық тұтынушылар, достар, қай сайттан алатын білесіздер ма? Бұл Shop.kz сайты, достар, бұны бұрыннан біздер жарнама жасап келе жатырмыз, достар, осы Shop.kz-тен, достар, мен деген бір талай компьютерме деген, достар, құралдар алған болатынмын, оның барлығын бұрын обзорларда көрсеттім, мысалы, видеокарта, тағы да басқа, өткенде жақында монитор, артында кресло, достар, барлығын осы Shop.kz-тен жинаған болатынмын, достар. Егер сіздер 300 мың, 400 мың теңгеге PUBG, FIFA, басқа заттар, GTA 5 көтеретін сондай компьютерді армандап жүрсеңіздер, онда, достар, сіздерге Shop.kz көмектесет, достар, BellyVeter-де біздесеңізде болады, немесе Shop.kz-де біздесеңіздер болады, достар. Бұл маған деген Shop.kz-тің тегін берген сыйлығы, достар, бірінші рет мен деген осындай сыйлық беріп отыр маған деген, достар, сондықтан сімен лайктарыңыз басыңыздар, біз енді сыйлық алуға лайықты шығармыз, достар. Сондықтан рахмет Shop.kz, яғни BellyVeter, өте-өте рахмет, достар. Төменде описаниесі болады, достар, егер азу іздейсіздер ма, видеокарт іздейсіздер ма, қазір скидка болып жатыр, достар, 12%-пен. Алып алыңыздар, достар, өте кереметті. Барлық зат бар, мысалы, видеокарты керек па, сізге азу керек па, барлық осы Shop.kz-те және де үйіңізге дейін әкеліп беретін доставкасымен, немесе өзіңіз почтаға барып алатын доставкамен өздеріңіз қарайсыздар, достар, ол жақтарын. Так, достар, давайте ішінде не бар екенін біліңіздерші, пауза қойыңызда, комментарияға жазыңыздар, видеоны өткізбеңіздер, былай қарай өткізбеңіздер. Сразу видеоны пауза қойып, ішінде не бар екен, давайте жазыңыздар, тез жазыңыздар, ішінде деген 3 сат бар, 3 сат, достар, 3 сат, айтпайын бірақ атын, бірақ 3 сат бар, достар, сондықтан, давайте, достар, жазыңыздар, бұл Shop.kz деген, достар, яғни деген маған тегін әкелді, и және бір жақсы, достар, үйіме дейін, кәдімгі үйдің есігінің алдына дейін, маған беріп жіберген, достар, шошып кеттім, есікті ашам, біреу тықылдатып қағып, сосын тұрақта сізге деген сыйлық келіп тұрды. Ей, қандай сыйлық дейін бұл? Қарасам, Shop.kz дейді. Енді, достар, ол шынымен Shop.kz сыйлық беріп тұр, достар. Сондықтан төменде сілтемесі бар. Shop.kz-ке кіріп, любой тауарды алуға болады, достар. Любой, кулер керек па, азу керек па, видеокарт ма, достар. Давайте оны ашуды бастайық, достар. Сімен лайктарыңызды бастыңыз ғой, да? Каналға тіркелеміз, достар. Тез. Мен екінші арнамада тіркелеміз, достар. Давайте оны ашамыз. Так, достар, онда ашуға кірсек, достар, мен мынандай пышақтың көмегімен ашам, достар, бұл CS:GO ойнайтындар білетін шығар, яғни нож бабочка дейді, осы пышақпен ашатын боламыз, достар. Так, ал сыйлықты көрейік, ішінде не бар екен, кім дұрыс тапты, кім дұрыс тапқан жоқ, достар, қазір көретін боламыз. Былай ашамыз. Так, мәссаған қобалт тұрсын, достар, мына ортасынан да ашылады екен. Пышақ өткір. Базар жоқ өтіп тұр, тағы да ішінде, достар, мен деген коробка көріп тұрмын. Мәссаған, осында пасеткаларды, достар, сағынсаңдар, сімен лайктарыңызды басыңыздар, достар. Өте керемет. Вот. Өте, достар, ашылды ішін, кәдімгі деп, ораған екен. Вау, достар. Так, мына жағын ашып жіберейік. Вот, достар, көрініп тұр ма сіздерге? Анық көріп тұрған шығар деген ойдамын. Вау, достар. Не бар, ішінде не бар, достар, не бар, айтыңыздаш, көбі сұраған менен, достар, сенікі қандай анау мынандай деп, қандай деп көп сұрақ қойған болатын, достар, енді сол сұраққа міне, достар, жауап болатын болады, яғни мынауды ашылады екен, міне, ұзын нені көріп тұрған шығарсыздар, вау, достар, көріндер ма, анық көрінді ма, так, мынау былай ашылады екен, мына жаққа тастай берейік, қобалжып тұрмын, достар, өте керемет, мәссаған, достар, ей, мәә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 ә
Әйтпесе достар, қараңдар, арманы. Ма, достар, рахмет Shop.kz осындай сыйлық беріп жатқандарыңызға, достар. Мен әдейі алмай жүредім, осындай сыйлық береді ау деп осы Shop.kz. Өте рахмет, достар. Давайте көрейік. Бірінші мынадан көреміз ба? My god, достар, тұра тұршы. Ема! Достар, қараңдар.
Alloyfpress дейді ма? Alloyfpress дейді ма? Қараңыздаршы, өте керемет клавиатура, достар. HyperX-тің клавиатурасы. Мына клавиатураның бағасы, достар, 55 мың теңге тұрады. Shop.kz-де 55 мың теңге тұрады. Ауыр екен, достар, қараңыздар. Еще бұл әр түрлі түске жанады, достар. Сондықтан сіме лайк басыңыздар, қазір біз ашамыз. И соңында видеоның барлығын тексеруден өткізіп көретін боламыз, достар. Сондықтан давайте лайк басыңдар, мен ашуды бастайын, достар. Өте керемет, русский дейді, русский язык поддерживает дейді екен, мынада русский язык бар екен, қателеспесем. Так, бұл қалай ашылады? Скотчсы ашылған екен бұрын. Не дейді? Но номер емес шығар? Бағасы ма әлде? Қой! Но 55 мың теңге тұру керек, мына жерде 122 мың деп бірдеңе баға жазып қойған, бірақ ол, білмеймін, мүмкін номері шығар, мүмкін не шығар. Так, номер болып тұр ғой, бәсе, мынау деген өзі, достар, 55 мың теңге тұру керек, мен қателеспесем. Өте керемет, достар, мына жағынан ашуға болады екен. Мә, достар, қап-қара коробкасын қараңыздаршы. Ема, достар, механикалық сияқты, игровой еще. Так, мынаның ішінде ештеңе жоқ, да? Иә, іші қап-қара, бір жазулар бар екен. Алып қояйық былай, достар. Мә, смело, достар, осындай клавиатура алғыларың келсе, онда түрлі клавиатура бар, достар, шоп кезетте. Йо-майо, достар, қараңыздаршы. Мынандай кәдімгі пакетімен тұр ғой, сіздерге анық көрінсін, маған көрінбей қойсын. Мынандай несі бар екен, достар, қалтасы бар екен, яғни ішіне салып қойып, бір жерлерге алып кетуге болады, достар. Мына HyperX-ті қазір көрсететін боламын. Ем ана, сол үшін сап доп сияқты, бір түрлі сырты деген. Өте керемет, достар. Шихол бар екен, яғни, мынау енді мануал, анау мынау қағаздары ғой. Енді HyperX бірдеңе-бірдеңе дейді. Достар, бұны мына жаққа, жоқ, мына жерге тастай берейік. Ема, достар, қараңдар. Сіздерге анық көрініп тұр ма? Смело, достар, құттықтасаңыздар болады. Шоп кезет. Өте рахмет, достар. Оу, мен жылу алдым, өші қараңыздар. Алынып салынып, достар. Базар жоқ, кәдімгідей. Достар, керемет ауылдықымыз ғой, жылу алдық қой. Ұстаған затымыз жылу алдық. Достар, коробкасында ештеңе жоқ. Қа көреміз, достар, ауыр екен, ол деген клавиш. Кәдімгідей, достар, ауыр. Мәссаған. Йо-майо, ауырлығын қараңдар, достар. Мына клавишінің салмағы бар ғой. Кетеді 1 кг, прикинь? Темір мынасы. Нақта USB бар, не, заряд клейтін бар тағы да. Ема, достар, қараңдар. Ааа, даусын қараш, жаным, даусын қараш, достар. Ема, ауырлығын қара, салмақты мынау, қам, достар. Керемет, қазір ішін көрейік. Ема, достар. Еще кнопкілерін көріңдер ма, алынып салынады. Мынаны қара, алып аласың. Саласың қайтадан, достар. Ема, өте керемет, достар, мынаны қара. Даусын қара. Ема, дауыс шынды екен, достар, әдемі, ауыр еще. Так, сосын мынандай, міне игровой клавиатура беріп қойған, яғни кнопкілері, достар, егер W керек болса, міне қызылдарды салып қоясың, игровой болады сол кезде, достар. Міне W бар екен, сосын 1-2-3-4-ке дейін бар екен, міне 1-2-3-4, мына жермен W. Қолданатын кнопкілер, мынау CSGO-да сондайға, достар. HyperX-тікі кнопкасы, достар, қараңыздар, ештеңе жоқ. Көпкасы өте керемет, алып қою керек барлығын. Және, достар, USB мен тығылады бұл, достар. Қараңыздар, бұрынғы клавиатуралар, яғни, мынада жерде USB-нен алынбайтын, вообще, USB-нен. Алналар суырылады, достар, бізде 2 USB бар екен. Қателеспесем, қазір көретін боламыз, ашық барайын. Өте керемет, достар. Ема, сыйлығыңа рахмет, шоп кезет. Егер Қазақстаннан бірдеңе заказ беретін болсаңдар, әрине тек шоп кезет, достар, шоп кезетке беріңіздер. Өте керемет, достар, кабелінің өзі салмақты кәм, качественный, достар, қараңыздар, сырты деген оралған. Өте керемет, міне мынау клавиатураға тығылады, бір шеті. Мына жағы компьютерге тығылатын, міне, достар, USB-е. Мынау еще светтікі, достар, 2 USB тығылады екен компьютерге, яғни 2 USB тығылып, базар жоқ деймін. Базар жоқ, достар, смело, достар, лайктан басындар. Мынау 55 мың теңге тұрады, қателеспесем, шоп кезетте. Осында 55 мың теңгенің сыйлығын беріп жатқан шоп кезет саған өте-өте рахмет, достар. Рахмет айтайық шоп кезетке, және де осы шоп кезеттен алайық. Так, енді, достар. Так, мынаны бүйтіп-бүйтіп қойып жіберейік. Енді, достар, қараңыздар. HyperX. Вау! Клауд 2-ні беріп жіберген. Ема, достар, қараңдар. Мен Клауд 1 деп ойлап едім. Клауд 2 салған екен. Өте керемет, достар. Мен HyperX-тің, яғни,
наушнигі, достар, наушник, мына наушниктің өзі 46900 ба, сондай теңге тұрады, почти 47000 теңге, достар. Маған Cloud 2-ні берген екен, өте рахмет, достар, тегін кәдімгі сыйлыққа, достар. Қазір біз бұны да ашып көретін боламыз, достар. Мә, звуковой картасымен бар екен, достар. Өте-өте рахмет. Мәссаған. Мам, ашылмайын дейді. О, Иснай, достар, Иснай, мама, қып-қызыл қарандаш, HyperX-тің фанаттары лайк басын, достар. Мен HyperX-тің фанатымын, достар. Мен сондықтан HyperX-ті таңдадым, достар. Қараңыздаршы, HyperX. Енді CSGO, басқа да басқа ойындар, достар. PUBG-лер, вообще, на изи ойналатын болады, достар. Қараңыздар, нұсқаулықтары бар. Және де бір кішкене-кішкене карточкалары бар екен. Оны біліп отырмыз, достар, мына жерге сала берейік. Коробкасының өзі кәм материал мықты ғой, қарашы. HyperX оригинал наушниктер, достар. Көрейік. Вау, көп кісі бар екен. Пока тұра берсін. Мәс саған, достар, қараңдар. Мә, не дейді, мынау не дейді? Достар, не дейді, мынаны қараңыздар. HyperX. Ах, Иснай, достар. Мә, жоп жұмса құлаққа кәм, достар. Йо-майо, сырттағы дауыс естілмейді, достар. А мына матаны салатын болсақ, достар, мына резинің орнына матаны салсақ, яғни сырттағы дауыс естіледі. Мен осы матамен ойнайтын шығармын, мына резинмен сырттағы шум естілмейді, достар. Мысалы, кезгі ойнап отырсаң, ғой, сыртыңда қасында біреу сөйлеп отырса, соның дауыстары естілмейді, сол үшін де тек ойынның дауысы естіледі, достар. Мына наушник енді 46900 теңге тұрады. Достар, Альфа деген Cloud 1 деген наушник бар. Ол қандай екенін білмеймін, достар. Оның ода звуковой карта жоқ шығар, мүмкін. Достар, қараңыздаршы, екеуінің бағасы бір-бірдей шопта деген екі Cloud бар HyperX-тің, яғни Cloud 1 Alpha деген, яғни сосын мына Cloud 2 деген, достар, екеуінің айырмашылығы неде, достар? Бірақ бағасы бір-бірдей. Еще мынада звуковой карта болады, достар. Ол қалай сонда жазып кетіңіздерші, достар. Бұл наушникке рахмет, достар. Қараңыздар, бәрі HyperX, мен коврегімде HyperX болған. Ол коврегім қазір бар, ол жатыр қазір қасымда. Так, міне, достар, мынандай екен. О, және ұмытып бара жатырмыз, қарайық. Мәссаған, мынандай нелер де бар, адаптерлер де бар, прикинь тығылатын, достар. Қараңыздар, мәссаған, наушнигі, микрофоны, достар, микрофоны қайда тығылатын аның. Так, микрофон астында бір жерлерде болу керек. Мәссаған, микрофон тығатын жер аш, жабық тұрады, достар, қараңыздар. Шима, жанды дейм, нан қараңыздар. Микрофон тығуға болады, және бізге микрофон қажет емес, сондықтан микрофонды алып тастап, орнын мынандай қылып несімен жауып тастауымыз екен, достар. Қараңыздар, жауып тастап, кәдімгі игровой болады, достар. HyperX өте керемет. Және мынау қателеспесем, звуковой карта шығар. Звуковой карта шығар. Қазір бұнда ашып көреміз. Вау, қалтасымен. Достар, қараңдар. О, 7-1 звуковой карта, достар. Қараңыздар. Бұл деген өте керемет, CSGO-ға таптырмайтын ойын. Бұл 7-1 деген кәдімгідей естіледі, шынайы естіледі, бәрі звук береді. Достар, өздеріңіз білетін шығарсыздар, міне, осы HyperX-ті алсаңыздар, достар, сіздер өші CSGO-дан зверсіздер, достар, звер. Рахмет ShopKZ сайтыңа, және де сыйлығына, достар. ShopKZ сайтын ұсынам, достар, сіздерге өте керемет, достар. Так, бұл наушникпен танысып болдық. Так, енді, оппана, ема, достар, қараңыздар. Бұл не? Айтыңыздаршы, бұл не? Бұл әрине мышка, достар, тышқан, игровой тышқан, достар, HyperX-тің Full Series FPS Pro деген түрі, да? Full Series дейді, Series дейді. Енді ағылшынша қақпаймыз, бірақ FPS Pro дегенді оқыдық. FPS Pro, достар, FPS Pro, яғни игровой, мынаның бағасы, қателеспесем, 27000 теңге өтейін, походу, 27000 ба, 28000 ба, сондай, достар, FPS Pro, HyperX, достар, оу, үлкен мышка екен ғой, ішінде ештеңе жоқ, және де RGB дейді, достар, RGB деген яғни әртүрлі түстер жанады деген сөз, бұл мышкеден қарап отырсақ, мынандай жерінде міне көрініп тұр ма, мына жерде қызыл түс жанады, және RGB деген әртүрлі түске жанады деген сөз, міне, достар, қараңыздар, көрініп тұр ма. Әртүрлі түске айналады екен бұл HyperX-тің, және арты жанады екен, достар. Қазір көреміз, оны жана ма, жанбай ма, достар, онда қазір компьютерге салып көретін боламыз. Мәссаған, достар, мына FPS Pro-мен білмеймін, енді CSGO-дан one-shot-тар, deagle-дар мен brock-тар әдемі қойылатын шығар, енді, достар. Игровой, кәдімгідей, достар, мә, үлкен, достар, қолға қараңыздар, менің қолыма ыңғайлы, кәдімгідей, ема, достар.
мындай жерлери караңыздарчы, резина кам колга бар го, кам устаганда өтө керемет. Даусын караңыздарчы, и жаным, мына жагы юзби болуп келет эле барлык көбүндө сондай го. Достор, мына ё-моё, но мекам ыңгайлы достор колга кам жатып алган го, кам әдемі HyperX достар, HyperX-тің міне менің девайстарым осындай достар, енді осыны деген қолдан көрек бұйырса қазір компьютерге салып жана ма жанбай ма соны тексеріп көретін боламыз достар, смело лайктарыңызды басыңыздар, смело достар. Міне достар, біздер компьютерге клавиатураны орнаттық достар, жалғадық барлығын. Қарап отырсаңыздар, кәдімгідей фирменный түсі, яғни HyperX-тің өзінің қып-қызыл түсі жанып тұр достар, жанып тұр. Түнде қазір қалай болатын барлығын көрсететін боламын достар. Және де бізде деген микрофон, яғни микрофонды да жалғауға болады. Немесе EQ 1 дейді достар, қараңызда бір звуковой картаға, яғни наушниктің микрофоны және де өзінің құлағындағы наушнигі бірге жалғанады достар, қараңыздар. Бұл звуковой картаның өзін жалғыз алам десеңіздер, Shopkz сайтында 14 мың теңгеден достар. Егер алсаңыздар, өкінбейсіздер, бұл звук деген трейді сияқты, білмеймін, бір жетте бір звук деген білетіндер бар шығар, комментарияға жазып кетіңіздер. Бұл CSGO-да таптырмайтын құрылғы достар. PUBG-де, яғни звукпен ойнаймын десеңіздер, осы звуковой картаны сатып алыңыздар достар. Бұл звуковой картаны, яғни наушниксіз достар, мына наушник бар ғой, бұл наушниксіз сатылатын түрі бар. Shopkz-тен іздеңіздер звуковой карта деп, дәл осы звуковой картаны табасыз достар. Мына қара артында мынадай қыстырғышы бар екен, яғни білмеймін, бір төсіңе ма бірдеңе қыстырып қоюға ыңғайлы достар. Бұдан да фирменный қызыл түс жанады достар. Мына төменге бассаң, яғни бұл наушниктің дауысын басатын достар. Мына наушниктің басын жетте бірді қосуға болады, немесе айыруға болады достар. Жетте бір, міне қараңыздар, былай айырылады. Және де звукты шығарғың келсе, дауыс естілмесе плюсті басасың. Ал микрофондікі міне белгілі, микрофон дауысы, яғни жаңа біз айырып тастаған микрофон бар ғой, бұл наушниктен алып тастаған, соны тығып қойып бұның өзімен де запис жазуға болады достар. Бұл звуковой картасы сондай екен. Және мынандай жерде міне қарап отырсаңыздар, микрофонды отключить етіп тастауға болады, бірақ бізде микрофон бұл емес, бізде микрофон деген басқа достар, сондықтан бұған бізге микрофонға қатысы жоқ достар. Так, енді клавиатураның қазір функциясын үйрететін боламын достар, көрсететін боламын. Өте керемет, маған ұнап қалды достар. Так, мына жерді былай жинастырып жіберейік. Және бұл мынау достар, бұл әрине жаңағы мышка достар, қараңыздаршы. HyperX FPS Pro деген мышка, астынан вообще лазер жанбайды достар, қараңыздаршы, байқадыңдар ма? Вообще лазер жанбайды. Және бұның түсі секунд сайын, минут сайын ауыстырып қоюға болады, бүйтіп режимдерін ауыстыра бересіздер. Жасыл, қызыл да бар ішінде, қазір ауыса береді достар. Бұл сары болады, міне барлық фиолетовый бар, барлық түске бұл ауыса береді достар. Міне қызыл кетіп жатыр уже. Және менің көбірегім бітіп шыққан HyperX, бұл көбіректің ұзын түрін аламын ертең. Мынаны просто жуу керек, бұл көбірек жуу керек. Бір екі жылдай болған шығар осы қолдың астында тұрған. Так, оған ешқандай мән бермейміз. Так, ендігі мақсатымыз достар, қараңыздар, ендігі мына қызық достар, мына қызықты көріңіздер. Бұл клавиатура механикалық ау деймін, өте керемет, салмағы деген ауыр достар. Бұның салмағы деген где-то бір 2 килограммдай бар достар, анық бар, ауыр екен. Мынаның өзі темірден жасалған достар, мынандай жерлері уже қолының несі қалып қояды екен, бірақ бетпет сүртіп-сүртіп жоқ болып жіберуге болады достар. Бұл клавиатура деген өте керемет достар, барлығы сіздерге анық көрініп тұрған шығар деген ойдамын. Және де міне достар, русский язык, яғни орысша тілдері бар екен. Бұл клавиатура менің описаниямда, бұл девайстардың описаниямда тұрады достар. Кіріңіздер, алыңыздар, сатып алыңыздар, өкінбейсіздер достар, өкінбейсіздер. Так, енді сіздерге қазір қалай жанатынын көрсетемін достар. Мысалы FN деген кнопканы басып тұрамыз. FN кнопканы басып, мынау ең соңғы режим достар, осындай бір жандырып қоюға болады. Және екінші режимі ол мынандай достар, қараңыздар, өшті, өшіп жанып тұрады, жыпылықтап жаймен өшіп тұрады, қараңыздар, көріндер ма, төбесінен көріне ма, жанып өшіп тұр. Және үшінші режимі ол тағы да міне өшпейді да жанбайды да вообще, қараңыздар. Енді бұл не десеңіздер, бұл мынандай достар, қараңыздар, қызық. Оп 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 оп, көріндер ма достар, жаққан басқан сайын сол кнопканың жанады достар, басқан кнопканың жанады. Мысалы көрдіңдер ма достар, ха, өте керемет. Және өше береді, көрдіңдер ғой, міне мысалы бүйтіп жібересің, әне қызық достар, түнде жарқырайды.
Және үшіншісі осы, енді төртіншісі достар, міне фоен кнопкасына басып тұрасың, мына саусақпен басасың, енді жетпегенсің. Мынадай саусақпен фоенді басып тұрып, мына саусақпен мынаны өткізе бересің достар, қараңыздар. Міне екіншісі ол, енді төртіншісі, яғни төртіншісі достар, ол әрине мынандай қараңыздар. Бір кнопканы басып қаласың, шашырайды, көрдіңдер ме? Достар, алыстан кішкене көрсетейін. Қараңыздар. Мысалы, аш кнопкасын басам ғой, аш кнопкасын басам, міне жарқырап, мына шетіне дейін барады. Любой Enter-ді бассам, Enter-ден бұлай жарқырап кетеді достар, көрдіңдер ме? Ал одан кейін, міне көрдіңдер ғой, Fn-ді бассам, уже Fn-нің жоғары қарай жарқырап жатыр, екі жаққа қарай. Қызық, күшті. Там, қай кнопканы басасың, сол кнопкадан бүйтіп жарқырайды. Және алтыншысы ол мынандай достар, мынау енді бір қапталға былай толқын ретінде жүреді достар, қараңыздар, толқын ретінде кетіп жатыр. Одан кейін достар, жетінші режим ба? Яғни жетінші режим тек Chaos-гоның светтері жанады достар, қараңыздар. Бір жанып тұр, екі жанып тұр, үш жанып тұр, төрт жанып тұр. W, A, S, D, Control, сосын да секретім бар ғой. Spake дей ма? Бат Spake дей ма? Или сол секретің кнопкасы жанып тұр достар, қараңыздар. Қалғандар жанбайды. Қалғандар керек емес. Бұл Chaos-гоға, яғни жаңағыдай үш кнопкалар бар, онда мынаның орнына салып қоюға болады, қызылды немесе бұларды да бүйтіп міне жағып қоюға болады достар. Қазір мен светті өшіріп бір көрсетемін достар. Міне түнде қосып көреміз, қазір түнде қараңғыда кішкене клавиатура қалай жанатын. Міне мына мысалы, мана ашты басқанда міне мысалы, вау, керемет емес па достар, қараңыздаршы, керемет па. Міне F-ті басам жарқырайды, D-ні басам жарқырайды, любой кнопканы басам, міне Fn-ді басам жоғары қарай жарқырайды, көрдіңдер ме достар. Міне толқыны мынандай достар, толқыны мынандай екен, өте керемет достар. Өте әдемі жыпылықтап жүріп жатыр. Және мынандай бар жаңағы, міне фок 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 өше береді, көрдіңдер ме достар. Фок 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 бүйтіп ойнауға болады, көрдіңдер ме, әне өшіп жатыр достар, смело. Және былай жағып қойға болады, мынандай өшіп жанатын, ол яғни өшіп жанатын түрі. Ал келесісі ол жанып тұрады достар, жанып тұрады. Міне достар, сосын жаңағы жетте бір звук HyperX-тің, бұл звуктар жанып тұр достар, көрдіңдер ме, бұл да жанады. Осылай достар, енді міне мышка да әртүрлі түске жанады, ол өзінің түсімен ауыса береді. Бұл деген өзінің мышкасы, өте керемет достар, өте әдемі, маған керемет ұнады достар. Егер де осындай девайстарды аламыз десеңіздер, онда сіздерге строго достар shop.kz-ді ұсынамын достар. Shop.kz бұл ең сапалы өнімдер, ең тиімді достар, ең сапалы баға достар, керемет баға достар. Сондықтан менің сілтемеммен кіріңіздер, төменде барлығы бар достар, барлық тауарды қараңыздар, арманыңыздағы не керек барлығы бар сол магазинде достар. Сондықтан заказ беріңіздер, алыңыздар достар, төменде сілтемесіне кіріңіздер, барлығы бар достар, барлығы төменге сілтемесін қалдырдым достар. Сондықтан давайте достар, давай бітейік та достар, келсейік. Яғни shop.kz-тің адамдары ертең көріп отырады ғой бізді, давайте мына AliExpress деген мә, мына обзордың өзіне тағы 10 мың лайк жинапты деп айтсын достар. Сондықтан давайте 10 мың лайк сіздерден сұрап отырмын достар, или одан да асырамыз ба, давай біздің жігіттер қайда, смело лайктарыңызды басыңыздар достар, дәлелдейік кім мықты екенін достар. Давайте, мен сендерге сенемін достар, давайте сатып алыңыздар, ең керемет ол shop.kz достар.